Таза Қазақстан акциясы аясындағы тазалық жұмыстары Түркістан облысында тұрақты түрде ұйымдастырылып келеді. Бүгінге дейін аудан қалаларда жалпы 500-ге жуық ауқымды шара өткізілді. Шардара ауданында Ұзыната кесенесі маңын тазалау жұмыстарына 10 ауылдық округтен қатысқан ауданның ақсақалдары алқасы, белсенді жастар, үкіметтік емес ұйым өкілдері мен тұрғындардың ұзын саны 150-ге жуықтайды. Эко шараның мақсаты азаматтар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастырып, қоршаған ортаны тазастауға шақыру. Жиналғандар шашылған қоқыстарды жинап, киелі мекен аумағын қураған шөптерден тазартты. Шардалықтар бүгіннің өзінде 25 тоннаға жуық тұрмыстық қалдық пен қураған арам шөптерді қоқысқа шығарды. Осы бағдарламаның өміршең болғаны керек. Мынау жастарымыздың келешекте өсіп, өніп, мынау елімізді, жерімізді тазастау үшін бұл өте бір жақсы бағдарлама болып тұр. Қазіргі жүріп отқан жұмыстар өте керемет. Осы жұмыс жылда жалғасын тауып, мынау дәстүрге айланса, мынау жастардың тазалыққа деген тәрбиесіне, өсіп-өнулеріне көптеген әсері болайын деп тұр.